Өзгерістер ма? Не үшін? Алғаш президент деген отау алып, президент сайлауы өткеннен кейінгі бірінші жыл 90, е? Оны жақсы. Білгендері жақсы. Американ президенті болған Билл Клинтон деген сол біздің президентімізге айтады дейді, біз қандай бақытсыз адамдармыз сіз екеуіңіз. Бір айтқан сөзімізді қайта қайта айта береміз деп. Сол айтқанда жетінші рет кездесіп отырмын осы жиырмасынан бері. Әбден жаттандыру қалды, папка жейін сағат 6-та сабағым бар, соған елбасының күнін білсеңіздер, 16-90 деген одан да қасиетті. Біздің ата-бабаларымыз өмір бойы армандап, таласып, соғысып, жете алмай кеткен арманы орындалып, 91 жылы 16-90-да Қазақстан мемлекетінің тәуелсіздігі жарияланған. Бұл өте киелі мереке, тәуелсіздік деген өте ерекше нәрсе. Тәуелсіздік болмаса біз мына күнге жете алмас едік. Тәуелсіздік дегеніміз әр мемлекеттің өзінің еркі өзінде болады. Өзінің әлеуметтік экономикалық жағдайын, өзінің рухани дүниесін, өзінің халқының шаруашылығын, қала құрылысын, қала менен ауылдың арақатынасын деген сияқты мәселелердің бәрін біз тәуелсіздік арқылы ғана жеткенбіз. Тәуелсіздікке дейін де Қазақстан мемлекетінің қазба байлығы болған, бірақ оны біз оны пайдаланбағанбыз. Өйткені бір ортаға ортақ қазанға, СССР деген ортақ қазанға құйылып, сол жақтан әркім сұрағанын емес, әркімге бергісі келгенін берген. Қазақстан мемлекетінде мысалы дайын өнім шығаратын нәрсе болмаған. Бүгінде мәз емес, бірақ біртіндеп шығарып жатырмыз. Тіпті Өзбекстаннан дарта қалып қойғанбыз. Өзбекстан самолет шығаратын болған. Ту-134 деген самолет бар. Осы күнге дейін шығарып жатыр. Өзбекстанда гран пластинка деген бошады ғой, дөңгелек деп айналатын, иә? Сол пластинка Өзбекстанда шығатын болған. Өзбекстанда электроламповый завод, мына бұрынғы лампочкалар, дөңгелек лампочкалар шығатын болған. Бізде ондай елдің біреу бірде біреу шыққан жоқ. Тәуелсіздіктің нәтижесінде біздер үлкен жетістіктерге жеттік. Биылғы жылдың өзінде біз Қазақ хандығының 550 жылдығын тойладық, иә? Біздің кездесулерде менен сұрайды, неге ол қазақ мемлекеттілігі емес деп сұрайды. Қазақ мемлекеттілігі әрине әрірек болғаны бізге жақсы болар еді, бірақ қазақ мемлекеттілігі болу үшін сіздер мемлекеттік басқару мамандығы бойынша дәріс аласыздар ғой да. Мемлекеттік басқару пәнінен ғылыммен айналысам, мен оқу құралым бар. Мемлекеттік басқару ғылымында айтады, мемлекет деп аталу үшін мемлекеттің өзінің тұтас бір аумағы болу керек, мемлекеттің өзінің халқы болу керек дейді. Санымен белгіленген. Мемлекеттің өзінің шекарасы болу керек дейді. Мемлекеттің символикалары болу керек дейді. Елтаңба, әнұран және ту деген сияқты. Бұл алтау өгізде 550 жыл бұрын мүмкін бе? 550 жыл бұрын мүмкін емес еді. Себебі Ташкент жақтан 20 мың адам бөлініп, шудың бойына келіп, сол жерден орда тігіп, оны қазақ хандығы деп атайық деп шешім шығарып, сөйтіп сол жақ, сол төңіректегі жан жақтағы барлық қазақтар бізде қазақпыз деп топтасып хандық құрған еді. Бұл хандық ең соңғы кенесары ханмен аяқталған еді. Одан кейін біз 270 жылда Ресей елінің бодандығында болдық. Ресей елінің бодандығында бодандығы кеңес үкіметінің бодандығына жалғасып, 1917 жылдан 91 жылдың аяғына дейін біз кеңес одағы құрамында одақтас республиканың бірі болдық.
бұл кезде де біз мемлекет деп атай алмаймыз, себебі біз өз мәселемізді өзіміз шешкеніміз жоқ. Біздің ақшамыз болған жоқ, жеке. Біздің түрлі қажет нәрселер, экономикамызды басқалар басқарды, жүлдендегі қасиетті күн. Қазақ хандығының 550 жылдығы дегенде көптеген нәрселерді басып өттік, оның бәрі бүгінгі күнімізге басқалдақ болды. Сондықтан қазақ хандығын ерекшелеп тойлап жатқан себебіміз сол. Қазақ хандығынан да бұрын қазақта орыс хан басқарған хандық болған. Ол өте мықты хан болған. Тәуекел хан деген болған кейінірек қазақ хандығынан кейін құрғаннан бері Тәуекел хан біздің елімізді 25 жыл басып тұрған. Тәуекел ханның кезінде қазақ хандығы өркендеп өскен жетілген. Абылай ханды білесіздер осыда. Абылай ханның үш арманы болған. Бірінші арманы мен қала сала алмадым, ылғи көшіп болып жүрдік, соғысып жүрдік дейді. Екінші арманы мен халқымды білімге жетелей алмадым. Оған да көшпенді өміріміз зиянын тигізді. Ылғи орыс керіспенен құрды. Мен халқымды отырықшылыққа, егіншілікке үйрете алмадым дейді. Егіншілік ол кезде Абылай ханның заманында тек Түркістанның төңірегінде ғана болған. Түркістаннан отырарда қазған кезде мынандай қыштырмалардың шығып жатқан себебі сол. Ол кезде су жүйесінде болған, суармалы жерді суарудың тәсілдері де болған, бүгінге дейін жалғасып келе жатыр. Ал бүгін біздің мемлекетімізде 2 миллион 400 мың гектар суармалы жер бар. Сол суармалы жер Қазақстан халқын асырап отыр. Біздің барлық жеріміз 272 миллион 500 мың гектар. Ол өте үлкен көлем. Қазақстан жер көлемі жағынан әлемде 9-шы орында алатын мемлекет. Бірақ халқымыздың саны аз. Халқымыздың саны 17 миллионның төңірегінде. Халқымыздың саны аздығы бізге көп нәрседен ілгері дамуымызға зиянын келтіреді. Себебі халық аз болғаннан кейін тұтынушы аз. Ол мемлекетте 50 миллионнан халқы асқан елдерді айтады. Ол мемлекет деп айтатын себебі 50 миллион халқы бар халық өзінің өндірген өнімін өзі тұтынып, артылған өнімдерін сатып, басқа өз елінде шықпайтын заттарды сатып алуға мүмкіндік болады екен. Біздің халқымыз соның үштен біріндей ғана. Ол біздің бір қиыншылық. Астана қаласында 70-80 дүкен бар, кітап, газет дүкені. Соның екеуі ғана қазақ тілінде алаш деген дүкен бар. Біреуі Артемов жанында, біреуі мына Встречный жанында. Себебі не? Себебі оқымаймыз. Қазақша оқымаймыз, біздің қағымыз сол. Қазақ тіліндегі газеттерді оқымаймыз. Сөйтіп отырып қазақ болу керек, қазақ болу керек, қазақ болу керек деп айтамыз, ал сөйтіп ұрандатып жүргендердің өздерінің балалары қазақша оқымайды. Ондай ондаған мысал айтып бере аламын мен сіздерге. Демек ұрандатуға келгенде жақсымыз, ал шын мәнінде жағдайымыз басқаша. Сондықтан қай нәрсе болсын жүйелі түрде дамуға тиіс. Жүйелі түрде даму дегеніміз ол біртіндеп даму. Эволюцияда деген сияқты. Жаһандануды орыс емес ұйымдастырып отырмын. Жаһандануға қарсы әрекет жасау керек, бірақ сананың өсуімен, мәдениетіміздің дамуыменен, біліміміздің артуыменен, білім бойынша тайталасқа түскенде жеңілмейтіндей дәрежеге жетумен. Ал құр шоши бергенменен ештеңе болмайды. Хакім Тарази деген үлкен жазушысы бар қазақтың. Хакім Таразидің бір сөзі бар, дінің негізінде үрей жатыр деген. Шын мәнінде дін, алғашқы діндер христиан діні, мысалы мемлекеттерді басқарған. Христиан дінінің 2016 жылында жетік жеткелі отырмыз. Сол 2016 жылдың 500 жылында христиан діні мемлекетті басқарған. Мемлекетті оптар басқарған. Бүгінгі дейін солай бір мемлекетті әскерилер басқарады, бір мемлекетті діндарлар басқарады, бір мемлекетті Американың қолдаған президенті басқарады, бір мемлекетті өзінің президенті басқарады. Біз қай нәрсеге болса да осындай кішкене ойлап
сондай базарас пен қанауға тиіспіз дегенді айтайын деген. Ал біздің Қытайдан байбай 3 миллион гектар жер берілдім бапты Қытайға. Қытай басып кететін болды. Дөй құлшық болса олар үйтетін болды, үйтетін болды. Орыстардың 60% кетіп қалды. Орыстардың құлықтандары, арашкіштері қалды. Қазір мемлекеттік биліктер екі шақ орыс бар себебі соған сол дәрежеге жететін адам азайды. Қазақтар орыс бара жатыр. Бірақ орыс бара жатқан қазақ кімдер? Көз ашық, білімді, ойлы, білікті сондай азаматтар. Сондайдың қатарынан көргіміз келеді сіздер. Сіздер біздің ертеңіміз сіздер. Біздің болашағымыз жарқын. Конституциямызға 20 жыл толды. Конституцияның да өзінің тарихы бар. Бұрынғы конституция бойынша елді жоғары кеңес басқаратын. Ал негізгі басқарушы компартия болатын, коммунистік партия, Қазақстан коммунистік партиясы. Соны өзгертудің мақсатында біздің елбасымыз мен маған қолыма екі тізгін бір шылбырды беріңіздер. Мен Қазақстан мемлекетін жақсылыққа жеткізем, соған уәде беремін. Бір адам басқаратын жағдайға бармасақ елде игілік болмайды деп сөйлеп, конституцияны өзгеру ұсыныс жасады 1994 жылы. Сол кезде мен парламенттің депутаты едім. Өз құлағыммен, өз көзіммен естіген сөзім. Ал онда ерлікке бару өте қиын еді бізді. 85 жылы басталған кедейшіліктен 1995 жылы өте ауыр жағдайда жүрдік. Біздің экономикамыздың көтерілгені 1999 жылдың күзінен басталды. Сонда жағдайда өзіне алған үлкен ер жүректік болды. Ондай осы елді ұшпаққа жеткіземін мен деген уәдесін орындап келе жатыр бүгінге дейін. Бүгін өкінішім жөнінде сәл кейінірек айтамын. Биыл біз ассамблеяның жылы деп жариялап, соның 20 жылдығын атап өтіп келе жатырмыз. Ассамблеяның болуына да қарсылықтар өте көп. Неге қарсылық көп? Қарсылық көп болатын себебі әлгі баяғы абайшылдық бір үрей біздің ішімізде. Үрей бар, ойбай басқұлттың адамдарын бүйтіп еркелете бермеу керек, ойбай орыстарды көтермелей бермеу керек, ойбай Қытайды жолатпау керек деген себепті. Онсыз мүмкін емес. Біздің шекарамыз 14600 шақырым. 14600 шақырым қорғалып тұрған жоқ. 14600 шақырымның кез келген жеріне кіріп кетіп жатыр, шығып кетіп жатыр. Біз нанды қымбаттатайын деп отырған себебіміз де сол. Ресейде бір бөлгеннен 130 теңге, бізде бір бөлгеннен 50 теңге. Сондықтан 60 теңге, 55 теңге шығар. Сондықтан 5 облыстың халқы, 5 облыстың шекарасынан Ресейге нанды тасып, сонымен сол жаққа сатып жатыр. Өзіміздің халқымыз өзімізге, мемлекетімізге зиян келтіріп жатыр. Бензин де сол себепті қымбаттады. Қиыншылықтың бірталайды Ресей мемлекетімен байланысты, ол жөнінде кейінірек айтып беремін. Ассамблея 1992 жылы мен саясатқа алғаш кірісе бастаған, сол 23 жылдан бері саясаттың ішінде жүрген адамын, 92 жылы февраль айы 2 атаулы мереке болды. Февраль айында Қазақстан халқының форумы болды, сол форумда елбасы сөйлеп, біз Қазақстан халқының ассамблеясын құруымыз керек деп сөйтті. Сол ассамблея 95-ші құрылды. Ол ассамблея, олай сырт қарасаңыз, формалды түрде өмір сүріп отырғандай, ол жаңағы басқұлттардың өкілдері біздің қазаққа қызмет етпей жатқандай көрінеді. Оның ішіне кіріп көрсеңіз, ойлап, олардың солар арқылы қазақтың тілін үйреніп отыр, солар арқылы қазақ мемлекетіне кәсіпкерлік арқылы, өздерінің ерекше белгілері арқылы қызмет етіп жатыр. Одан ешқандай ұтылып жатқан жағдайымыз жоқ. Біздің сайлаған 9 деген орында салынды. Және де ашылып жатыр. Назарбаев университетінде медицина факультеті бар. Ол медицина факультеті медициналық кластердің бәрін жүйелеп реттеп отырған. Біздің елімізде жасалып отырған
зерттеулер Европадағы зерттеулерден бірде кейін емес. Бізде жүрекке операция жасайтын болса, немесе миға операция жасайтын болса, Израильға, Германияға, ең арзаны Оңтүстік Кореяға барып жүрген болатын болса, қазір бізге Тәжікстаннан, Қырғызстаннан, Өзбекстаннан, ТМД елдерінің бірталайынан келіп емделіп жатыр. Осындай нәрселерді кең көлемде дамытуменен біз 2012 жылы ептеп басталған 2014 жылға дейін қатты күресіп келген, әсіресе биылғы жылды девальвацияның кезінде ұшыраған қиыншылықтарымыз соның нәтижесі. Қазір бір тонна мұнай 48 доллар болатын болса, ол арзан. Бірақ біз ерден ергелеп қалдық. 100 доллардан ары тіптен кейбір айларда 147-148 долларға дейін барды мұнайдың бағасы. Ал мен өзім парламенттің мүшесі болып жүрген кезде 98 жылдың аяғында, 99 жылдың басында бір баррел мұнай 9 доллар ғана болған кезі болған. Сөйтіп біз бюджетті 3 мәрте қысқартқанбыз. Азайту жағына. Бюджетті азайту жағына қысқарту деген ол көптеген әлеуметтік және экономикалық шараларды тоқтату деген сөз. Сондықтан екі жағы да тең дос мемлекет болған кезде лажуар жараса түсу керек. Біздің елбасымыз бүгін Ресейді жақтап сөйледі. Біздің байқауымызша Ресейдің жәмбіляті Түркияның аумағына кірмеген екен деген секілді әңгіме айтты. Интернеттен оны оқығанбыз. Шын мәнінде сондай болуы да мүмкін. Ердоған менен Путин екеуі Францияда Парижде жолықпақшы. Сол жерде бұл мәселе айқындалады, әбден жан жақты талқыланады. Бұл машин нәрсе кеңес үкіметінің кезінде біз бір самолет тартып түсіргенбіз Кореяның самолетін. Үлкен айқай болған. Бірақ ештеңеде болған жоқ, бұл да басылып кетеді. Бәленшемен ажырасып кетті дейтін сөздер көп болады жас кезімізде. Сол дуылдап бір екі ай әңгіме болады да содан кейін ешкім оны әңгіме алмай алады. Бұл да сол секілді нәрсе, қазір бір қызу талқыланып тұрған нәрсе. Жалпы біз жас ұлтпыз. Жаңа мемлекеттілігіміз 550 жыл болса, біздің ұлт ретінде қалыптасқанымыз отырықшылықпенен, урбанизациямен, білімділікпен байланысты одан да жаспыз. Сондай жағдайда жас ұлт ерме болады. Неге болсын еріп кете беретін арақты орыстардан өткізіп жіберген себебіміз сол. Сондай орыстардың көп мінезі бізге өздерінен асырып жібергенбіз. Бұл бір екі ай айтылады да қойылады, ол біздің мәселеміз емес жалпы. Ресейдің сөзін сөйлеген жоқ біздің елбасы. Болмайтын нәрсеге дауласпаңдар, шындығыма жетіңдер. Менің естіген шындығым мынау деді да қойды. Мен өзім солай түсіндім. Менде соны көру үшін бір жақтан асығып 11-15 минут өткенде бардым үйге. Сөйтіп көрдім баяғына дейін 12-45 минут өткенде бітті. Ал жолдауда қандай жаңағы күрделі келелі мәселелер айтылып деген ол кейінірек айтамыз. Оны оқуымыз керек, зерттеу керек, бұрынғы сөздермен салыстыру керек деген сияқты. Қазіргі менің байқағаным азалған дайын емес. Біздер, мен көре алмауым мүмкін, сіздер көресіздер оның шындығын. 90-ның шындығы басқаша екен рас. Шын мәнінде бұл жерде біз кеңес үкіметіне қарсы бірінші бас көтергеннен кейін алдыңғы соққыны біздер алғанымыз да рас. Көп адамның опат болғаны да рас. Ондай нәрсе қай елде болсын, қай кезде болсын болады. Біз мысалы мынау 23 жылдан 33 жылға дейін 3 миллион халқымыз ашаршылықта қырылғанын білеміз ғой. Ал бірақ нақты бәленше өлді, бәленше өлді деп оны біреулеп жататын нәрсе емес, ол көп халық. Сол секілді ол тарих болғаннан кейін тарихта ақтаңдақтар да тарихта кешірілмейтін қара таңбалар да болады. Біздің қазақтың ең жақсы қасиеті еш уақытта
Баласы әкесін өлтіріп, хан бап тұрған әкесін өлтіріп, орнына тақ отырмаған. Бізден басқа ұлттардың көбінде сондай. Әсіресе шығыс халықтарының ұлттарында. Италияның Нерон деген патшасы, шешесі патша Клавдийді өлтіріп, Агриппина. Сөйтіп, 16 жасар Неронды патша қылған. Нерон 21 жасында өлгенде шешесін өлтірген. Міне, озық ел, өркениетті ел деп бүгін өзіміз үлгі қылатын елдердің тарихының өзінде сондай қара таңдақтар бар. 90 біз үшін қара таңдақ болмайды, біз айыптауға тиіспіз. Біз,